Армысыздар, 24 KZ арнасында сұхбат бағдарламасы, студияда мен Жансая Қожахмет. Қымбатты көрермен, осыған дейін байқаудың, болмаса бір үлкен іс-шараның жюриі дегенді күнде естіп, әбден құлағымызға сіңісіп кетті. Ал енді сот жюриі деген құрылым немен айналысады? Оның құрамына кімдер кіреді? Қанша жылға сайланады? Сот жюриінің мақсат міндеті қандай? Бүгін дәл осы тақырыптың өзегін тарқатуға тырысамыз. Ендеше ол үшін арнайы сұхбатқа студиямыздың төріне шақырған қонағымыз да бар, таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта сот жюриінің қызметі деген тақырыптың өзегін ашу үшін Қайыпжан Нұржан Үсіпханұлы, Қазақстан Республикасы жоғары сот кеңесі жанындағы сот жюриінің төрағасы. Қош келдіңіз. Соңғы кезде соттардың әдебі, сот барысында өзін-өзі ұстауы деген сияқты тақырып әлеуметтік желіде, бұқаралық ақпарат құралдарында желдей есіп жатыр. Осы ретте сот жюриі деген құрылымның барын бірі білсе, бірі білмейді. Нақтылап өтейікші, мақсат міндеті қандай, құрамына кімдер кіреді, республикалық деңгейде ма, облыстық деңгейде қаралама, барлығын жіпке тізіп өтейікші. Сот жюриі жоғары сот кеңесі жанынан құрылған автономды сот корпусының органы болып табылады. Негізгі міндеттері республикадағы барлық судьялардың тәртіптік мәселелерін қарайтын орган болып табылады. Яғни тәртіптік жазаға тарту мәселелері, жұмыстан қызметінен заң бұзушылықтарға жол берген үшін қызметтен босату мәселелерімен айналысатын орган. Барлық құқықтық мемлекеттерде судьяларды мәртебесін өте жоғары ұстайды. Себебі судьялардың өзі атқаратын қызметтерінің өзі сот әділдігін атқару барысында даулы конфликтный ситуацияларда жүреді. Психологиялық жағдайдан болсын, баспасөз тарапынан болсын, қысым өте жоғары болады. Сондықтан судьяларға әрине мәртебесін өте заң деңгейінде жоғары көтеріледі. Бірақ соған қарамай, егер судья заң бұзушылыққа жол берген болса, немесе сот әділдігін атқару барысында оны тиісті дәрежеде атқармайтын болса, тиісті жауапкершілікте қарастырылған. Біздің еліміздегі судьяларға да осындай мәселелер қарастырылған. Сол судьялардың оларды тәртіптік жауапқа тарту мәселесімен сот жюриі айналысады. Ал сот жюриінің құрамына кімдер кіреді? Қазіргі күнде 15 мүшесі бар. 15 мүшесінің 13-і судьялардан құралады. Күнделікті аудандық, қалалық, облыс, кассациялық соттардың жоғары соттың судьяларынан құралады. Оның ішінде 3 судья аудандық соттың судьясы, облыстық соттың судьяларынан 4 судья тартылған, жоғары және кассациялық соттардан 300 судьядан барлығы 13 судья. Тағы да бір адвокат қауымдастығының бір мүшесі бар, және заң кеңесшілер қауымдастығының бір мүшесі осы сот жюриіне сайланған, тағайындалған. Ал енді сол 13 адам күнделікті еңбек етіп жүрген осы сот болып қызмет етіп жүрген 13 адамның біреуі жаңағыдай бейәдеп қылық жасаса, болмаса тәртіпсіздік болса, болмаса заңды белшесінен басатын болса, ол өз-өзіне төрелік жасай алмайды ғой. Ондай жағдайда заңда қарастырылған, әрине сот жюриінің мүшесі ол ешқандай жауапкершіліктен босатылмайды. Егер әрине ол да заң бұзушылық жасаған болса, қалған әріптестері қарастырады. Иә, кворум болып тұрса, қалған әріптестері қарайды ол мәселені. Содан кейін білуімше, бұрын аймақтық деңгейде қарастырылатын еді, қазір орталықтандырылған барлығы республикалық деңгейде. Иә, бұрын әрбір облыстық соттың жанында тәртіптік біліктілік комиссиялар болатын. Солардың негізгі мәселесі сол региондағы, сол облыстағы судьяларды тәртіптік жауапқа тарту мәселесімен айналысатын, қызметтен босату мәселесімен. Енді ол тәртіптік тәжірибені көрсеткендей, судьялар тарапынан да көптеген шағымдар болып жатты. Себебі облыс соттың басшылары, егер оның айтқан істерінде қылып сот шешімдерін шығармаған жағдайда судьяларды орынсыз қудалау
орын алған жағдайлар болды. Немесе қандай да бір заң бұзушылықтарға жіберген судьяларды орынсыз жауапкершіліктен босату мәселелері болып жатты. Себебі сол облыс деңгейінде болғаннан кейін облыс басшыларының қысымменен, ықпалыменен болып жүрді. Сол 12 жылдан бастап елімізде тәртіптік біліктілік комиссиялардың орнына сот жюри деген бір тұтас республика көлемінде қарайтын бір орган құрылды. Ол әрине ол кезде жоғары соттың жанында құрылды. Ал 19 жылдан бері осы жоғары сот кеңесіне берілді осы сот жюри. Яки бармақ басты көз қысты әрекетке жол бермеу үшін. Енді былайша қарап отырсаңыз, облыс сот басшылары, алқа төрағаларының ықпалы сот жюриіне жоқ. Олар жасай алмайды. Әр регионда олар тек қана бастамашылық ретпен тәртібіменен тәртіптік мәселені қозғау мәселені тек қана қозғай алады. Ал негізінен қарап нүктесін қоятын осы сот жюриі. Шешім шығарады. 3 жылға сайланады. 3 жылға сайланады. Әр 3 жыл сайын ол былайша айтқанда жаңарып отырады құрамы. Оны сайлау тәртібі бойынша жоғары соттың кеңейтілген отырысында, ол жерде жоғары соттың кеңейтілген отырыс құрамына жоғары соттың судьялары және жергілікті соттың әр өңірлерінен судьялар қатысады. Сол кеңейтілген жалпы отырыста осы кандидаттар ұсынылады тиісті. Сол кандидаттардың ішіне жоғары сот кеңесі осы 13 судьяны тағайындайды. Қай бейәдеп қылығы үшін, болмаса қандай әрекеті үшін сот жүйесінде жұмыс жасайтын адам тәртіптік кеңеске салынуы мүмкін? Сұрағыңызды түсіндім. Өзі заңда екі негіз көрсетілген. Біреуі сот әдебі кодексінің нормаларын судья өрескел бұзған жағдайда тәртіптік жазаға тартылады. Екіншісі сот істерін қарау барысында жіберілген өрескел заң бұзушылықтар үшін судья тәртіптік жазаға тартылады. Басқа жағдайда ешқандай оны тәртіптік жазаға тарту мәселелері қарастырылмаған. Сот әдебі кодексінің нормаларын бұзу дегеніміз, мысалы, сот процесі барысында өрескел қылықтар көрсету, немесе тұрмыс жағдайында да былайша айтқанда бұзақылық әрекеттер жасау, сондай іс әрекеттер үшін судьялар тәртіптік жазаға тартылады. Ал енді соңғы кезде қазір әлеуметтік желіде мына ақпарат тарап жатыр, желде есіп жатыр. Екі соттың сот барысында бір бейәдеп қылық жасағаны бейне бақылау камераларына түсіп қапты. Осыны қазір қызу талқылап жатыр. Оларға қатысты бір үкім шықты ма, әлде қалай болады? Түсінікті. Бұл әрине мына соттың қызметі ашық, жариялылық болғаннан кейін әрбір сот процесінде журналистер қатысады, онсыз да қатыспаса да бүкіл республикадағы сот мәжіліс залдары аудио видеофиксация системасымен бәрі қамтылған. Барлық сот процестері тек қана түсірілім, аудио жазылым жасау арқылы жүргізіледі. Сондықтан соңғы кезде әлеуметтік желіде әрине бір-екі судьялардың теріс қылықтары туралы бейне жазбалар тарап кетті. Осы жақын күндері ғана Шымкент қаласындағы бір атышулы істі қарап жатқан Қарабаев деген судья журналистке қарап тілін шығарды деген бейне жазба шығып кетті. Ол әрине, егер ол факті өз дәлелін тауып жатса, ол судьяның іс әрекетін сол Шымкент қалалық сотының жанында сот әдебі комиссиясы бар. Сол комиссия мүшелері судьяның тәртібін қарап, тиісті шешім қабылдайды. Республикалық деңгейге орталықтандырылғаннан кейін сіздер қарамайсыздар ма? Ол мен түсіндіріп айтып өтейін. Бірінші, сот әдебі
кодекс нормаларын бұзған жағдайда бірінші сол сот әдебі туралы комиссия шешім шығару керек. Бірінші алғашқы инстанция ретінде. Олар қорытынды беріп шығару керек. Судьяның әрекетінде осы кодекс нормаларын бұзу орын алған деген шешім шығады. Сол шешім сот жюриінде қарауға негіз болады. Түсінікті. Ал енді одан кейін тағы бір мысал шығып кетті. Тағы бір соттың қолмен белгі көрсетіп отырғаны жарияланды. Сот мәжілісі барысында төрағалық етуші саусақтарымен тор бейнен көрсеткен видео, сондай бейне жазылым тарап кетті. Бұл бейне жазылымда мен білуімше, ол 24 жылы алған оқиға екен. Ол туралы сол Алматы қалалық сотының жанындағы судья әдебі жөнінде комиссияның құрам мүшелерімен қаралып, ол судьяға қоғамдық сөгіс жарияланды. Демек, өзінің жазасын арқалап отыр. Қоғамдық жаза ретінде өз жазасын алып отыр. Бірақ ары қарай қызметін жасай береді. Ол енді тәртіптік жаза болып саналмайды. Бірақ сол былайша айтқанда өрескел заң бұзушылық емес. Егер өрескел заң бұзушылық болғанда, оны сот жюриіне жіберетін еді. Ал жаңағы сот процесі барысында теріс қылығы үшін оған қоғамдық сөгіс жарияланған. Бірақ егер ол ертеңгі күні ол сот жюриінің құрамына кірем десе, оған жол жоқ. Ондай жол жоқ, әрине ондай. Ал енді жалпы қаншалықты жиі кездеседі осындай жағдайлар? Ондай жағдайлар, мысалы, биылғы жылғы статистикаға жүгінсек, судья әдебін бұзған фактілер бойынша 6 судья тәртіптік жазаға тартылды. Оларға сөгіс түрінде, ескерту түрінде жазалар қолданылды. Бір судьяға жұмыстан судьялық қызметтен босату жазасы қолданылды. Ол орнын босату үшін өте қатты бір жаза әрекет жасаған ол бүгінгі күнде ол туралы президенттің указы шығып қызметтен босады. Енді айта беруге болады. Ол судья өзі бір қалалық соттың төрағасы болып қызмет істеп жүріп, ұйымдасқан қылмыстық топ дейді, соның басшысымен жеке қарым-қатынаста болған. Ол енді былайша айтқанда қылмыстық топ өзі қылмыстық істерді қарайды сол қалада. Сөйтіп жүріп, сол қылмыстық топтың басшыларымен жеке байланыста болған. Енді былай алысырақ туысқаны болды дейді, содан дейді. Так қандай туысқаны болса да, не болса да, ондай жеке қарым-қатынасқа түспеу керек еді. Соттың әдебі бойынша сотқа төрағалық ететін адам, егер қарым-қатынастың бар екенін білсе, ол бірден бас тарту керек қой, Тек қана бас тарту керек емес, сондай топ мүшелеріменен ол қарым-қатынасқа түсуіне болмайды. Демек, қарап отырсақ, сот төрағасы болмаса, сот ол күнделікті өмірде де, тұрмыстық өмірде де, қызметінде де таза, адал болу керек. Себебі ол тек қана сот мәжілісінде емес, былайғы тұрмыста да, қызметтен былайғы тұста да ондай қылмыстық топ элементтеріменен қарым-қатынасқа түсуге болмайды. Сонымен қатар өзі қарап жатқан істердің мүдделі адамдармен қарым-қатынасқа түсуге болмайды. Демек, баяғы біздің қазақ халқы айтпақшы, тура биде туған жоқ болуы керек қой, соған сай болуы дейсіз. Сол принциптермен осындай заң талаптары бар. Дұрыс. Лажы болса, еш сот сіздердің алдарыңызға келмесін деген тілек, еңбектеріңіз елене берсін. Күні кеше әлеуметтік желіде тарап кеткен мәселелерді алға тартып, түсіндіріп, содан кейін жалпы сот жюриінің қызметі мен мақсат міндетін жіліктеп берген сыңайлымыз. Уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, көрерменге, бізге пайдалы болар тұшымды сұхбат бергеніңіз үшін айтар алғысымыз шексіз. Рахмет. Елімізде, қоғамымызда тура билер көп болсын. Рахмет. Көп рахмет. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік, сот жюриі, олардың міндеті, қызметі, мақсаты, құрамына кім кіреді, қанша жылға сайланады деген сұрақтардың барлығын жіліктедік. Бүгін сұхбатта ендеше бүгінгі айтарымыз осы. Аман болыңыздар, бар болыңыздар. 24 KZ арнасындағы сұхбат бағдарламасы әр шаңырақта қосулы болсын.